Хабарымызды жалғастырамыз. Мәжілісмендер Қарағанды облысындағы кен орындарын тексеру туралы мәліметтерді талап етті. Абай шахтасындағы 6 адам қаза тапқан қайғылы оқиғадан кейін облыстық прокуратура ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты көмір кен орындарының жағдайын зерттеп жатыр. Депутаттар 13 жыл бұрын болған ірі апаттан кейін онда не өзгергенін түсінгілері келеді. Сол кездің өзінде шахталар күрделі қайта жаңғыртуды қажет етіпті. Біз компанияның жұмысына қанағаттанбаймыз. Қанша рет проблемалары айтылды, қанша рет басшылары өзгерді, кен орындарын жаңғыртуға бөлінген қыруар қаражат жеткіліксіз болып отыр. Әрине, әртүрлі жағдай болады. Табиғи немесе кенеттен зиянды заттар ауаға шығарылады. Бірақ мұндай жағдайларға шахта қаншалықты дайын, ол жұмыс берушінің тікелей жауапкершілігі. Депутаттың пікірінше жарылыс болған Абай шахтасы 2008 жылғы апаттан кейін жабдығын тек 40%-ға жаңартқан. Бұл қайғылы жағдайға әсер еткен болуы да мүмкін. Қазіргі уақытта индустрия министрлігі ірі компания акционерлерімен жабдықтарды жаңғыртуға арналған құны 10 миллиард долларлық 10 жылдық жоспар құруға кірісіп кетті. Бірақ халық қалаулылары бұл жұмыстардың дұрыс атқарылатынына күмәнмен қарайды. Жер астында өз өмірлерін қатерге тігетін кеншілердің жағдайы жалпы мәз емес. Мәжілісмендер ауыр еңбек жағдайында жұмыс істейтіндердің мүддесін бүгін тағы қорғады. Олардың зейнетке шығу жасын қайта қарауды ұсынып отыр. Шенеуніктер мемлекетке кімдердің арқасында кіріс кіріп жатқанын ұмытып кете береді дейді депутаттар. Проблема в том, что зейнетақы жасын төмендетуден бас тартып отырып, мемлекеттік органдар мұндай шешім қабылдау үшін ондаған миллиард теңге қажет екенін айтады. Бірақ дәл осылай бола тұра, жыл сайын ондаған емес, жүздеген миллиард бюджет қаражаты тиімсіз жұмсалады. Мұны есеп комитеті айғақтайды. Қызығы сол, осындай ауыр еңбек жағдайында жұмыс істейтін адамдардың арқасында мемлекетке кіріс кіріп жатқанын шенеуніктер ұмытып кете береді.